Балалар, қызықты математика пәнінен сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың бүгінгі тақырыбы логикалық есептер шығару. Балалар, логикалық есептер дегеніміз адамның жеке ойлау қабілетін жаттықтыратын және санау қажеттілігін қамтамасыз ететін өзіндік ой гимнастикасы екен. Ендеше балалар, тапсырмаларды орындап бастайық. Bir қалада 100 үйлік аудан салынды. Таңбалау жасайтын шеберлер бір қорап бірден 100-ге дейінгі таңбалауды алып келді. Солардың ішінде 9 цифры бар таңбалау саны қанша? Дәптерімізге жауабын жазамыз. Келесі, 27 кіші кубтан жаңа бір үлкен куб құрастырылды. Үлкен кубтың барлық жақтары боялды. Бір жағы ғана боялған кубтың саны нешеу болады? Дұрыс жауабын маған дәптерге нұсқасы бойынша белгілеңдер. Яғни, дұрыс жауабы А нұсқасы болса, А деп белгілеңдер. В нұсқасы болса, В деп белгілеңдер. Келесі. Сабақ 11:45-те басталып, 40 минутқа созылады. Сабақтың дәл ортасында Алмас түшкіріп жіберді. Ол қай мезгілде болған еді? Балалар, дұрыс нұсқасын жазамыз және бұл есептің шешуі мен жауабын дәптерімізге жазамыз. Келесі. Көшеде 2 әкесі, 2 баласы және атасы немересімен қыдырып жүр. Көшеде неше адам қыдырып жүр? Жауабын жазамыз. Мұқият ойланамыз, балалар. Келесі есеп. Менің әкеме 31 жас болғанда, маған 8 жас болды. Енді әкем менен 2 есе үлкен. Мен қанша жастамын? Балалар, осы есептердің жауаптарын дәптерімізге мұқият ойлана отырып жазамыз. Балалар, логикалық есептер дегеніміз түсінікті ме? Өздерің бір логикалық есеп құрастырып, дәптерге жазуға тырысыңдар.